Ең алып державаның бірі Қытайда да билік ауысты. Елдегі мемлекет пен әскер және компартия тізгіні 59 жастағы Си Цзиньпиннің қолына өтті. Халық өкілдерінің бүкіл Қытай жиынына қатысқан 3000-дай делегаттың түгелге жуығы оның кандидатурасын бір ауыздан қолдаған. Ұлы Қытай халқының қайта жаңғыру жолында күресемін деген Си Цзиньпин президенттік қызметін кадрлық реформадан бастады. Мемлекеттік билік аппараты қайта құрылды. Елдегі 27 министрліктің екеуі қысқарып, 25-і ғана қалды. Жемқорлықты жойып, экономиканы дамытып, барша халық тең өмір сүретін мемлекет құрмақ. Яғни, Қытай арманына жетуде артық қадам керек емес, дейді Си Цзиньпин. Сонымен қатар, осы аптада Қытайда үкімет басшысы да сайланды. Бұл лауазым 57 жастағы Ли Кяцанға бұйырған. Кяцанның мамандығы заңгер әрі экономист. Ағылшын тілінде еркін сөйлейді. Ол әлемдегі екінші орында тұрған Қытай экономикасының өсімін сақтап, әрі қарай дамытуды негізгі мақсаты қып белгіледі. Кейбір мәліметтерге қарағанда Қытайда долларлық миллионерлердің саны 2 миллион 700 мыңға, миллиардерлердің саны 251-ге жеткен. Ал Біріккен Ұлттар Ұйымының дерегіне жүгінсек, қарапайым Қытай тұрғындарының 13% күніне 1 доллар 25 центке күн көріп жатыр. Сондықтан байлар мен кедейлер арасындағы алшақтықты жою үкіметтің алдындағы басты міндет. Саясаттанушылардың болжамынша, Си Цзиньпин ішкі саясатпен қоса сыртқы қарым-қатынастарды да нығайтуға ерекше көңіл бөліп отыр. Партия төрағасы алғашқы ресми сапарын Ресей Федерациясынан бастамақ. 5-1 даму стратегиясын ұстансақ, мақсатымызға жете аламыз. Ол саясат, мәдениет, экономика, қоғам, экологияны бірдей дамыту деген сөз. Осыларды қатаң қадағалау арқылы Қытай арманына жете аламыз. Си Цзиньпин сол арманға жеткізетіне күмәнім жоқ. Қазақстан мен Қытай Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдер болып есептеледі. Сонда Қытай Халық Республикасы Қазақстанның тәуелсіздігіне ешкімнің қол сұқпауына кепілдік берген мемлекет. Сонымен бірге мына 2005 жылы екі ел басшылары стратегиялық әріптестік туралы меморандум қол қойды. Ол меморандум бойынша да бір-біріне достық, мәңгі достық шартына қол қойған. Соған байланысты әсіресе 2005 жылдан бері қарай екі ел арасындағы саяси экономикалық қан емес, гуманитарлық, ғылым-білім саласында да екі елдің қарым-қатынасы жан-жақты дамып келе жатыр.